Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Екі жаққа келіп дайындық біздер. Қасында Айдана. Астында Шолпан. Шолпан макияж кеп Санду бізде. Дайындық үстінде. Біз осындай емеш. Нәже қыздар боянды бар. Нұрсұлтан, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Нұрсұлтан, сіздің ойыңызша жақсы көрем деген сөздің қадірі қалды ма? Жақсы көрем деген сөзін енді әркімге әрқалай біреу оны жай сөзі қолданады, біреуі шын жүрегімен, шын көңілімен. Ал сіздердің араларыңызда жақсы көрем деген сөз бар ма қазір? Мен жақтан бар, иә. Сіз шынайы соны сезінесіз? Өз жүрегіммен, иә, жүректен шыққан. Перзат, сіз қалай ойлайсыз? Еще раз вопрос. Жақсы көрем деген сөздің қадірі кетті ме? Жоқ, мен ондай деп ойламаймын. Әр адам әрқандай жақсы көреді ғой. Некоторые просто жөнел айтып қойышы мүмкін жақсы көрем деп. Бірақ мен өзімді жашауда, егер де противоположный болуға болса, бір ғана адамға мен үшін жақсы көрем деп айтқанмын. Сүйем деп. Для меня это очень Маңызды сөздер, иә. Ал Нұрсұлтанның жақсы көрем дегеніне сенесіз ба? сенемін. Өте қамқор. Я Нұрсұлтан тек қана сөзімен айтпайды, мен жақсы көремін деп іштеріменен дәлелдейді. Айтпақшы, мен кеше көріп қалдым сіздердің стористарыңыздан. Бір қап тәттілер, сусындар әкеліп берді. Жарайсыз? Мен не айтсам, бәрін жасайды. Алып келейді. Енді ол уже жоқ сияқты, иә? Бәріне таратып болған сияқты. Жоқ, Бар ма? Өзім берме дегем, шкафына тықып қойдық аккуратно. Андай құлып салып қоймайсыз? Құдай қаласа үшін. мен айттым, біраз өзімді жаман сезіп жатырмын деп. Маған дәрі-дәрмектердің бәрін алып келіп берді. Жандарым, осындай тәп-тәтті жұбымыз бар бізде студияда. Өздеріңіз біреу-ақ қалдыңыздар. Осылай әдемі болып жүре беріңіздер. Иә. Біз адам күтеміз. Ғалымжан, қалыңыз қалай? Жақсы өзім болсын. Жақсы, Ғалымжан, сіз үшін жақсы көрем деген сөздің қадірі қалды ма? Иә? Сіз өміріңізде қанша рет жақсы көрем деп айтқансыз? Қызға? Қызға ма? Жақсы көрем деп айттым ғой. Қанша рет? Жақсы көрген адамға айттым. Енді қанша рет? Негізі Сол айта бересің деген нәрсе ғой менің сұрап отқаным. негізі қайта-қайта мысалы жақсы көремін деп айта берсең қадірі кетеді. Анда-санда айтып өту. Ол да білсе болды. Сіз үшін қадірі кету сондай жағынан да? Иә. Мен андайды айтып жатырмын. 1-2 күн таныс болады. Жарайды, 1 ай дейікші, сосын жақсы көремін деп бірден айта бастайды. Сізге қанша уақыт керек? Біраз уақыт керек. Біраз. Көрмейсің. 3 ай, 4 ай, 5 ай дейді. Кейде кеп қалады мен. Айтып қалатын ба? Қалайсыз? жақсы сіз бойында. Жақсы. Сіз очки кисеңіз мен қорқам. Неге? Білмеймін, бір андай мұңыңызды жасыратыныңыз бар еді ғой. Ұйқы қанбаған көзімде. Қазір тек сондай проблемалар. Иә. Нұржан, сіз үшін жақсы көрем деген сөздің қадірі кетті ме? Жақсы көрем деген сөздің қадірі, бұл күшінде ғой, қадірін кетіретін адамдар болмаса. Сол қазіргі таңда солай қадірін кетіріп жіберген жоқ па адамдар? Жалпы біздің студиядағы қатысушылар? Я жақсы көрем деген сөзді негізі бейбірге қолданады да. Менікі жақсы көру емес, көрсе қызарлық деп айту керек қой негізі студиядағы жігіттер қыздарға. Көрсе қызарлықпен танысып көргім келеді дейді да, ертең жек көріп отырады да. Жақсы көру мен жек көрудің арасы бір-ақ сәт дейді ғой. Ал сіздің сезіміңіз өшкен жоқ па, өшті ма, қалай? Тұншып тұрамыз. Бірақ жек көрінішке өткен жоқ. Жек көрінішілікке өтпес екен деймін.